Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мақтаралдық шаруалар биыл шығынға белшеден батты. Оған басты себеп ағын судың тапшылығы мен тыңайтқыштардың жетіспеушілігі. Өнімдері нарыққа жарамсыз күйге түскен диқандар осылай деп дабыл қағып отыр. Өзекті мәселе Түркістан облыстық кәсіпкерлер палатасында талқыға түсті. Ағын су жетіспей, тыңайтқыштар берілмейді. Сондықтан биылғы өнімнің сыйқы осы дейді шаруалар. Маңдай тердің иелері қара жердің несібесін көрудің орнына керісінше шығынға батқан. Диқандар мәселесін айтып талай табалдырыққа барғанмен мардымды жауап тиісті шешім таппапты. Вот такой арбуз получается у людей. Вот такой вот баклажан в таком состоянии. Тоже из-за того, что нет воды. Вот кабачок. Он недоразвитый, он как, ну, уродливый, да, из-за того, что тоже нет воды. Вот такие у нас проблемы. Мы приехали просить помощи, искать какую-то помощь, поддержку, чтобы как-то решили эти вопросы, наверное. Ну, люди мучаются уже, ну, все просто на взводе. Я могу перечислить там суммы. Суммы огромные, по 20 миллионов. Если по тоннажам считать, то свыше 200 тонн. Потери – это только практически с одного вида растения. Енді шаруалар кәсіпкерлік палатасына келіп, мәселені республикалық деңгейде көтеруді сұрап отыр. Басқосуға ауылшаруашылық басқармасының қызметкерлері, жауапты саланың мамандар шақыртылған. Негізгі ағын су тапшылығы биыл көршілес елдерден келетін тиісті мөлшердің аз болуында. Алайда диқандар қауымына биыл мұндай мәселелер туындайтынын ешкім ескертпеген. Бір дихан, бір ауылдың қанша адамын жұмыспен қамтып отыр. Ол мәселесі де бар. Және де алдағы уақытта ол дихандарымыздың, мысалы, алған несиелері бар. Ол өздерінің қаражатына неткен жоқ. Бәрлігін несие алу арқылы, болмаса біреуден пайызбен қаржы алу арқылы егіліп отыр. Неге осы дихандарды егін екпестен алдын, биылғы судың тапшылығын айтып, шаруаларды хабарландырылмаған. Бір екінші мәселе, мынау қазір таңда мақта дақылына амекс селитрасын берілмесе, ол 10 күннен кейін ол бітті, ол мақтаның жағдайы өте жағдай төмен. Ол дегеніңіз есебіне бара беріңіз, 131 мың халқы бар. Мақтарал ауданының халқының 82% мақтамен айналысып отыр. Ол деген бір ауыл, бір ауданның жағдайының мүшкіл екенін алып келіп отыр. Ағын судан бөлек биыл тыңайтқышта тапшы. Мамандар оның түрлі себептері бар дейді. Шетелдік өнімге қарағанда отандық селитраның арзан болуы сұранысты екесеге арттырған. Сондай ақ солтүстіктегі шаруалар биыл ертерек қамданып, қоймаға келетін тауарды алдын ала сатып алыпты. Жалпы елімізде Қазазот мекемесі айына 30 мың тонна тыңайтқыш шығарады екен. Оның 15 мыңы ірі кәсіпорындарға беріледі. Қалған 50% еліміздегі шаруаларға арналған. Негізі жыл басынан бері Түркістан облысына 20 679 тонна тыңайтқыш келген. Дегенмен бұл өнім өңірдегі тұтынушыларға толық жетпей отыр. Біз добырды қай уақытта аламыз? Ол добырды алғаннан кейін, біз заявка тастауымыз керек. Заявкадан ақша төлеуіміз керек. Одан сіздерге апарып беруіміз керек. Соның өзінде 15 күн өтеді. 15 күн өтеді. А біз әлі бірінші күнге дейін бірде-бір добырды ала алмай отырмыз. Не істейсіз? Не істейміз? Бізге осы мәселені шешіп, нақты жауап беріңізші. Өзі жылдың басынан келген селитра 20 мың тонна 679 келген. 25 мың тоннаға біз келісім шартқа отырып болғамыз. Оның ішінде 17 мың тоннасын өзі беріп болғамыз. Жолда келеткен 3 мың тоннасын өзі ақшасын төлеп күтіп отқан шаруалар бар. Қалған 5 мың тоннаны жаңағы уақытымыз бар күтеміз деген шаруалармен договор заключить етіп болғамыз. Олар уақыт сағатына келгенде заводтан жинайыншы деген келген сәттен алады. Ал кейінгі келісім шартты алда келе жатқан сол заводтан жібергеніне қарап біз келісім шартқа отырамыз. Иә, жетпейді бәрі, конечно, қазір мына 15 мың тоннада жетпейді, қазір апайымыз айтып отыр 30 мың тонна дейді, бірақ енді ләжі сол. Мамандар шетелден қосымша тағы 8 мың тоннаға жуық тыңайтқыш жеткізілгендігін мәлімдеді. Бірақ оның бағасы отандық өнімге қарағанда тым қымбат. Алып сату мәселесі де тыйылар емес. Сондықтан жауаптылар бағаны тұрақтандыру мақсатында тауарды арнайы электрондық жүйеге енгізуді қолға алмақ. Жомарт Бегімбет, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.